Айша бибі кешенесі. Тараз қаласынан батысқа қарай 20 шақырым жерде Айша бибі ауылында орналасқан. Кесене құрылысы 11-12 ғасырларда салынған жергілікті сәулет өнерінің ерекшеліктерін сақтай отырып, ұлттық нақыштармен безендірілген. Кесенені тұрғызған шеберлердің қайталанбас өнер туындысы жайлы ел аузында көп деген аңыз әңгімелер сақталған. Аңыз желісі бойынша Айша сұлу сол кездегі әулетті Қарахан империясы батыс қағанатының билеушісі Қараханмен кездесу үшін Таразға келе жатады. Қос қорғанды құдіретті қалаға таяу қалғанда Айша руды жылан шағып қапыда көз жұмады. Қаралы күйге түскен Қарахан Айшаны сол маңға арулап жерлеп, жас қабірдің басына адалдық белгісімен махаббат күмбезі ретінде әсем кесенені тұрғызған деседі.